вопрос. Вот вы сказали, когда вы зашли и поднимали салтанат, что вы слышали? Она храпела или хрипела? Ол кезде мен тыңдағаным, сол кезде мен оны қорылдап жатыр деп ойладым. Бірақ маған эксперт айтты осы жерде, ол қорылдап жатқан жоқ, ол қиналғаннан шығып жатқан қырылдаған дауыс деп. Вы говорите именно тот момент, я не говорю, что говорит эксперт. Адвокат, дайте В тот день, когда я слышал, я думал, что она храпела, но мне эксперт сказал, что она не храпела, а от того, что она мучается, что она хрипела. Да, содан мен есіме түсірдім, вот сол эксперт айтқалы бері, ол хрипела ол кезде. И потом я вспомнил с тех пор, со слов эксперта, она хрипела.